Алдыңғы бір суық болғанда суық кетті. Мына стенамыз өзіңіз ұстап көріңізші мынау. Өте салқын. Өте салқын. Кейде бір өшіріп, сол кездерде бір өшіріп қойды ма, қосты. Қазір жылу келіп тұр енді. Сол кезде жаңа алдың бір суық болған кезде немерем қатты ауырып, больницаға түстік. Ондаған жылдар бойы жанұясымен пәтер жалдап тұрған Әлия Тастаева 4 ай бұрын мемлекеттік бағдарлама аясында 2 бөлмелі баспанаға қол жеткізген. Алайда қыс мезгілі басталғалы тұрғынның қуанышы су сепкендей басылыпты. Әлияның сөзінше мердігер компания Тұран шағын ауданындағы көпқабатты тұрғын үйлерді жылуды есептейтін құралмен де қамтыған. Алайда тұрандықтарға келген түбіртекте берешек сомма шаршы метр үшін есептеліпті. Отбасымда өзім ғана жұмыс істеймін деген ана жылудың бір шаршы метр үшін 143 теңгеден төлеу қалтамды қатты қағып отыр деп налайды. Атаплиниеме жаңағы ыстық суға келіп отыр мынау түбіртек. 28578. Бұл өте көп деп ойлаймын мен енді. Бұны жаңа квадрат метрасына шағымдап беріп отыр. Бұл көп бізге. Мысалы біз ипотеканың өзіне 2 бөлмеге 63 мың төлеймін. Алатын айлығы менің өзі 90 мыңға жетеді. Тұран шағын ауданында 16 көп қабатты үй бар. Алайда тұрғындар оның үшеуіне ғана қоныстанып үлгерген. Мұнда қазір тұрып жатқан халықтың саны шамамен 200-ден асады. Тұрғындар жылуға шаршы метр үшін төлеуге жаппай қарсылық білдірді. Шағымданушылар бұған кінәлілер жауапқа тартылып, қателікті түзеуін талап етуде. Жылуды мысалға 28-20 ноябрьден бастап берді. Маған 3 айға полный жаңа шаршы метрмен не келді? Квитанция төлеуге. Ал бізде үшеучік бар, онымен төлемейді, білмеймін, неғып төлетпейтінін. Жаңа бір-біріне сілтеді дейді, оны біз түсінбейміз онсын. Қуат жылу орталығы үш мекемесі бөлім басшысының айтуынша, мердігер компания есептегіш құралдарды нормаға сай әзірлемеген. Сондықтан мамандар Отау-строй компаниясына хатта жолдапты. Тіпті бұл мәселені шешу мақсатында арнайы комиссия құрылып, Тұран шағын ауданындағы көпқабатты үйлердің жер төлесінде тексеру жұмыстарын жүргізетін болады. Ал қателікті мердігер компания түзетуге міндетті. Тұран мөлтек ауданы бойынша жылы есептетші құрылдар бойынша бұл жерде монтаждау жұмыстары дұрыс орын алмаған. Бұл кісілер бұл жағдайды Отау-стройға біздің тараптан хат жолдаған болады. Для устранения в кратчайшие сроки деген секілді. Бағана жылы есептетші құралдарын монтаждау жұмыстары дұрыс орын алмағандықтан жылы есептетші құралымен біз есептей алмай отырған жағдайымыз. Сол себептен біз квадрат метрмен есептеп жатырмыз. Комиссия құрылды. Қазір таңға Тұран бойынша жер төлі тексерілетін болады. Бұған жауапты болатын мердігер компания. Мұндағы көпқабатты үйлер мемлекеттік бағдарлама аясында салынғанымен өркениеттен жұрдаймыз дейді қараша. Шағын аудан тіпті мемлекеттік баланстағы жарықпен де қамтылмаған. Әзірге тұрғындар мердігер компанияның трансформаторынан энергия көзін алуда. Алайда бұл қанша уақытқа созыларда белгісіз. Сондықтан халық алдағы уақытта мүлде тоқ көзісіз қаламыз ба деп қорқады. Свет мәселесі. Жарық. Оңтүстік жарық біздің мынау трансформаторды және халыққа жаңа КТП қоюды еш қарыстырмаған. Үй соғылған, бірақ үйге былайша келгенде свет жоқ. Себебі өйткені трансформатор қарастырылмаған, ешқандай свет жаңағы трансформатор өткізіп берге ешқандай светке жол жоқ. Ал біз қазір қолданып отқан ол құрылысшы фирманың трансформаторынан алып отырмыз. Жаңа үйге қоныстанған тұрғындардың коммуналдық мәселесі қашан шешіледі? Бұл сұрақтың жауабын алу үшін біз тиісті мекемеге хат жолдадық. Бұл мәселе ТВК телеарнасының жіті назарында болмақ. Азиза Мадияр, Антон Семенов, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.